Көпфункционалды су 25, ми 35 м және ми 71 шеттік ұшақтары тәуелік бой кезекшілік қызмет атқарады. Олар әуе кеңістігін күзету және қорғау бойынша жауынгерлік тапсырмаларды орындайды. Қажет болған жағдайда аймақтың аса маңызды объектілерін көк аспаннан қорғауды қамтамасыз етіп қана қоймай, құтқару операцияларына да қатысады. Әуе базадағы әрбір маңызды оқиға салтанатты түрде сапқа тұрудан және жауынгерлік туды шығарудан басталады. Бұл салтанатты шарада да дәл сондай ерекше жағдай. Өйткені аэродром құрылғанына 70 жыл болып отыр. Авиабаза командирі ерекше көзге түскен әскери қызметшілерге грамоталар мен алғыс хаттар табыстайды. Авиациялық базаның әскери бөлігі ең заманауи, жайлы, сонымен қатар үлкен тарихы бар. Ол 1951 жылы Түркмен Республикасындағы Ақтепе қаласында құрылған. 1952 жылы оның бір бөлігі Шымкент қаласына көшірілді. Бөлімнің жеке құрамы Ауғанстандағы интернационалдық борышын орындады. Содан бері 6000 жауынгерлік ұшу орындалды. Көрсеткен ерлігі мен батырлығы үшін бөлімнің 86 әскери қызметшісі жауынгерлік ордендерімен марапатталған. 96 жылы осы біздің әскери авиабаза Су-25 ұшағын қабылдап алды. Қазіргі уақытта әскери бөлім Қазақстан Республикасы бойынша ең алғаш алда келе жатқан жауынгерлік жаттығулар мен тек қана үздік баға алып отырған әскери бөлімдердің бірі. Бұл әскери бөлімнің төрт түрлі ұшақтармен қамтамасызылған МиГ-29 истребителі мен Су-25 майданда шабылданатын Су-25 ұшағымен және мына өздеріңіз көріп отырсыздар Ми-35, Ми-24, Ми-17 тікұшақтары да бар. Қарулы күштердің ардагерлері ұшуға дайындық әрқашан мұқият тексерілетін атап өтті. Барлық техникалық жабдықтар заманауи үлгіде болды. Бұрындары мен қазіргі кездегі әуеге ұшудың қиыншылығында айырмашылық жоқ деп ойлаймын. Ең бастысы әуеге әр ұшқан сайын тосын жағдай болмау керек. Сондай жағдай бола қалса, сауатты түрде әрекет жасау керек. Бұл тапсырманы сәтті аяқтау үшін салқын қандылықпен шешім қабылдау қажет. Әуе айлақта қонақтар мен барлық қатысушылар үшін авиациялық техниканың көрсетілімі ұйымдастырылды. Балалар өздерінің ата-аналары немен ұшатынын өз көздерімен көре алды. Экскурсия өте керемет болды, әсіресе маған тікұшақ ұнады. Экскурсияда ұшақ пен тікұшақтың ішінде отыру сезімі ең қызықты болды. Болашақта шекара ұшағын басқарғым келеді. Шымкент әуе базасының ұшқыштары еліміздегі ғана емес, ТМД елдеріндегі ең үздіктердің бірі. Біздің ұшқыштар мұны Авиадартс 2019 халықаралық жарысында бірінші орын алып дәлелдеді.